басында жиналғаннан кейін дарай жалғастырамыз сөзімізді. Міне осы қасиетті топырағымызды бірінші Алланың құзыретінде бізге бергені болса, екінші ата бабамыздың қанымен келген. 90-ның жаңғырығы әлі жүрегімізден қайтқан жоқ. Жаңаөзеннің кеше қаралы қаңтардың міне кеше ғана күні кеше ғана Украинада көз жұмған еркін демократ ойлы азамат Айдос Садықовтың қазасы. Сонымен бірге қазіргі осы демократиялық үн үшін жүргізіп жатқан азаматтарымыздың Думан Мұхаметкәрім тектес азаматтарымыздың түрмеде отыруы да осы біздің жарқын болашағымыз үшін. Енді өмірден озған ата бабаларымызға сол Айдос Садық бауырымызды еске алып бір Құран бағыштап жіберсек. Қанеке, молдалар болса. Ауз биллахи минашайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمنا عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم سخرهم لنا فيهم والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يخنون أولئك على هدى ربهم أولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سوء عليك منظرتهم أم لم تنزل أم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى بصيرهم وشيوة والله عذاب قديم ومن الناس من حلم بالبلاء بمبينين يخيرون الله والذين من ما يخيرون إلا أنفاس ما يشكرون بالغلب مرز فازد ملهم مرز واللهم أزب لهم بمكان يخزبون بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى والآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى وجدك ضالا فهدى وجدك غيرا فأغنى فأما اليتيم فلا تحرر وأما سألتم فلا تنحر وأما بالنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم وصدق رسول نبي الكريم سبحان رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والعدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا ملطوب رحمة دينا بأن ذاتي رحم مستقيم بركاته والقرآن الغازم وجرمة من رسول رب العالمين واغفو عنا يا كرم واغفو عنا يا رحمن واغفر لنا ذنبنا في فضلك وجدك يا كرمك يا كرم الكرمين اللهم زينا بذاتي والقرآن وكرمنا بك
كرامات القرآن وشرفنا بشرفة القرآن ولبسنا القرآن ودخل الجنة بشرفة القرآن ورحم جمعات محمد الرحمن الرحيم يا رب الله وسوقنا القرآن سلام برنكو بزدين اتكتكين ولو بابالارمزن روخنا عطا بابالارمزن هر وقتان يلم دي بينبي اتكين باطر بابالارمزن روخنا باشلادق باسخدا اتالغان اتالمغان اولياء انبيالارن شهيدتارن روخنا Уазар атқан Алла осы қандығылардың осы қандығылардың сабағатын пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаһу алейхи саламға отбасына пайғамбарларға сахабаларға әулиелерге шахидтерге дүниеден өткен барша мұсылмандарға саясаттың жолында құрбан болған бауырларымыз Айдос Садық баласына Заманбек балас Заманбекке, Алтынбекке, Ағаділге, Арынның аруақтарына бағыттадық. Әмин. Басқа аттар аталған аталмаған барлық саяси құрбандардың аруағына бағыттадық. Әмин. Уазар атқан Алла осы оқыған дұғалардың нұрымен нұрландырып, қабір азабынан сақтап жандарын жәннаттете көр. Уазар атқан Алла өздерінің үй ішін бала шағасын қайғыдан, қасіреттен, қуғыннан, сүргіннен, қастандықтан, дұспандықтан, аурудан, сырқаудан, тапшылықтан, жоқшылықтан, табиғи апаттардан, мың бір атты, жүз бір атты пәледен, жаладан сақтай көр. Әмин. Рабана тина фи дуния хасанатан ва фил ахиратин хасанатан ва қина азабаннар. Рамбыз өздеріне екі дүниеде ұрпақтарына екі дүниеде де жақсылығыңды бере көр. От азабынан сақта, қабір азабынан сақта. Әмин. Аллаху акбар. Әмин. Аллаху акбар. Қабыл болсын. Қабыл болсын. Қабыл болсын. Міне бүгін біз тәуелсіз елімізде 2024 жылы 13 шілде әрқайсы облыстағы ата жұрт партиясының жауаптыларымен бірге белсенділер осында бас қосып отырмыз. Мақсатымыз танысу, білісу, өзіра бір бірімізді түсінісу. Енді осы орайда мен бір нәрсені қадап айтқым келеді. Бүгін біз мынау көкке шыққаннан кейін саяси мәселелер туралы ешқандай пікір айтпаймыз десе де ара тұра болуы мүмкін. Енді әрқайсы азаматтың өз пікірі бар. Қазақстан Республикасының конституциясында арқандай азаматтың өз ой пікірін айту қорғау құқықтары көзделген. Сондықтан бүгінгі бас қосудың мақсатын түсіндіріп өттім. Енді ата жұрт партиясы бүгін міне осы Қапшағай Қаскелен қаласында бас қосып отыр. Әрқайсы өңірден келген қонақтар бар. Ата жұрт партиясының негізгі орталық комитетінің алдымен жарғыларын сол орталық комитетте отырған азаматтардың сәлемдемесін жүргізейін. Сосын ата жұрт партиясының қазіргі жауаптысы Бекзат Мақсұтханұлына сөз беремін. Орталық комитеттің ұйғары бойынша әрқайсы өңірдегі жауаптылар осыдан кейін ата жұрт партиясы атынан дербес өз алдына ой пікір айта алмайды. Алдымен орталық комитетке конгресс деген топ бар, сонда соған салып талқыға жүргізгеннен кейін осы топта отырған орталық комитеттің жораларының талқысынан өткеннен кейін жалпыға бірдей үгіт насихат жасауға болады. Өйткені қазіргі таңда ата жұрт партиясының қазіргі қал жағдайын білеміз. Біз болашақ үшін жұмыс жасап жатқаннан кейін мұнда кейбір бұлыңғыр нәрселер болады. Өйткені біздің ойлағанымыздай, ойға түйгеніміздей мәселелер уағында шешілмейді. Өйткені бұл ұйым Қытай геноцидіне қарсы тұрғаннан бастап қазіргі дейін осыншылық деңгейге жетті. Аралықта кейбір күштердің араласуымен ұйымның құрамында өзгерістер болып тұрды. Бұны есімізге әрқашанда сақтайық. Өйткені біздің қалдаған бағытымыз Қазақстан Республикасының демократиялық жолы. Біз тәуелсіз егеменді елімізді қорғау мақсатында осы ата жұрт партиясы алдымен Қытайдағы 2016-дан 2019-ға дейін аралықта жасалған геноцидке қарсы құрылған болатын. Сондағы белсенділер қазір осы топтан ортасында. Кейбір себептерменен ортамыздан бөлініп шығып кеткен адамдар болды. Енді ол өз тарихы солай, жасаған қызметі солай.
атқарылды. Міне мен бүгін осы орталық комитеттің қарарын сіздерге жеткізіп отырмын. Бұдан кейін сол орталық комитеттің ұйғарым бойынша жұмыс жасасақ біз жеңіске жетеміз деп сенемін. Өйткені әрқайсы өңірлердегі вәкілдеріміздің барлығы ата жұрт артынан ешқашанда шешім жасай алмайды. Осыны еске сақтайық. Өйткені өз жеке басымыз атынан ата жұрт партиясының мүшесімін пәлен-пәлен деп жеке өз көзқарастарыңызды жеткізуге қоғамға қақыларыңыз бар. Өйткені мұнда ұйымда белгілі тәртіп болу керек. Бұл 7 жылдан бері қарай, бүгін ғана емес, 7 жылдан бері қарай осы орталық комитеттің мүшелері осы бағытта жұмыс жасап келеді. Сондықтан ата жұрт партиясы осы уақытқа дейін іргесі кейін келе жатқандығына куәгер болып отырсыздар. Енді мына ата жұрт партиясының қазіргі кездегі құрамы біраз өзгерді. Ата жұрт партиясының қазіргі жағдайына қарай Бекзат Мақсұтханұлын осы ата жұрт партиясының негізгі жауаптысы еттік. Қосымша Қалмұрат Рысбекұлы, Нұргүл фамилиясын білмей тұрмын. Кім? Нұргүл Әлімова. Осы кісілер ата жұрт партиясының орынбасар атқарушылары болды. Енді осыдан кейін осы кісілердің жалпы үйістіруімен біз демократиялық көшімізді арғай жалғастырады деп ойлаймын. Өйткені сіздердің осындай ынта пейілдеріңізбен осы арға келіп жиналғандарыңызға қарап біз болашаққа үлкен үмітпен қараймыз. Рахмет. Енді бірлеріңіз білсеңіздер, бірлеріңіз білмейсіздер, осы ата жұрт партиясының қазіргі жетекшісі Бекзат Мақсұтханұлы алдарыңызда. Ассаламу алейкум, ата жұрт мүшелері, қолдаушылары. Міне осы біз ата жұрт деген партияның аясына барлығымыз бір кісіде ұйымдасуымыздың себебі осы елді бір жақсылыққа жеткізейік, демократиялық қоғам орнатайық деген сол ғана мақсатпен, ортақ мақсатпенен осы бір партияға айналасында топталдық. Ал енді дәл қазір міне бізге осы жан жақтан келген мүшелеріміздің ішінде Ақтаудан келген, Атыраудан келген, Ақтөбеден келген, Қызылорда, Шымкенттен, Тараздан, Астанадан келген, Өскемен, Семейден келген, Талдықорғаннан келген, Жаркент Шелектен келген, жан жақтан былай шыққанда бүкіл Қазақстанның Қарағанды, Балқаштан келгендер бар, жалпы Қазақстаннан жиналды. Бұның өзі біздің партияның бүкіл халықтық деңгей алғанын, жалғыз бір ғана бір облыстағы немесе бір Қытайдан келген ғана адамдардың партиясы емес. Біз әу баста партия болған кезде де солай жариялаған болатынбыз. Бұл халықтық партия болады, бүкіл қазақтық партия болады. Міне бүгін біз сол айтқанымызға жетіп отырмыз. Міне бүкіл Қазақстанның түкпір-түкпірінен былай жатқанда уәкілдер келіп отыр деуге болады. Бұның өзі біздің бір жетістігіміз. Ал енді әрине біздің бұл жетістігіміз енді азғантай жетістік. Елімізді жақсылыққа жеткізу үшін әлі де алда көп деген қиындықтар болуы да мүмкін. Қазірдің өзінде де бізге қаншама кедергілер болып жатыр билік жағынан. Қаншама бізге салынған айыппұлдың өзі қазір 6 миллионнан асып кетті. Жарайды, ол бізді қорқыта алмайды. Бірақ сол айыппұлменен өздерінің санасын ақша жаулаған адамдар ақша арқылы бізді де қорқытқысы келеді. Ақшасы жоқ адам баяғы өмір сүре алмайды деп ойлайды. Бірақ ата жұрттың мүшелері ақшасыз да өмір сүре береді. Елдің қамы үшін біз оған тоқтап қалмаймыз. Ал енді сонымен бірге өткенде көріп отырсыздар. Қытайдың жаңағы Шанхай ынтымақтастық ұйымының елдері басшылары дегім де келмей отырсыз. Бірақ енді басшылары келіп отыр, жиналыс ашты. Не деді? Соңында Қытай Қазақстанның ішкі және сыртқы ісіне араласады деді. Естідіңдер ғой оны? Естідіңдер. Естідік. Одан кейін барып айтты, келесі жылдан бастап өзіміздің басшы болып отырған кісі айтты, келесі жылдан бастап Қытай тілін екінші шет тілі ретінде жалпыластырамыз деді. Одан кейін не деді? Тағы бір нәрсе айтты, Қытай бізге ешқашан жамандық қылған жоқ деді. Бұның барлығы теріс. Кім айтса ол айтсын, мен бұл жерде сол жағдайдың барлығын теріске шығарамын. Біріншіден Қытай бізді сан мың жылдан бері қырғындап келе жатыр. Қытай қырғындағанда
Қытайдың мен Қазақтың шекарасы Қытай қорғанында болатын. Одан бері біз 2000 шақырымнан астам шегіндік. Неге бостанбауға шегінгеміз жоқ? Қырғын болғаннан кейін, қырылғаннан кейін шегіндік. Ал ол бір болса, ол тарих деп айтайық жарайды. Кеше 2016 жылдан бастап біздің қаншама қандастарымызды түрмеде жалғыз өлтірді. Әлде де түрмеде қамап ұстап отыр. Және біздің түрлі түркі бауырларымызды қырғындаған бүкіл әлем көріп отыр. Ол да өтіргеміз. Соқтан Қытай бізге жамандық істеген жоқ деген ол бізді қазақтарды Қытайға жығып беру болды. Ол теріс болды, өтірік болды ол. Сонымен бірге жаңағы Қытай тілін Қазақстанда екінші тіл етеміз дегенге де қарсымыз. Қарсымыз оған. Себебі Қазақстанда бірінші қазақ тілі мемлекеттік тіл болу керек, және жалғыз мемлекеттік тіл болу керек, ресми тілде сол болу керек, жалпы Қазақстанда тек мына қазақ тілі болу керек. Біздің ұстанымымыз осы, адамзат ұстанымымыз осы. Ешқандай да бір тіл біздің тілімізден жағаласуға тиісті емес. Ал енді керек болатын болса, ағылшын тілін, неміс тілін, француз тілін, басқа тілдерді біздің жастар үйренеді. Ол біздің саясатымызға, экономикамызға қосымша ретінде керек халықаралық байланысқа. Бірақ мемлекет деңгейінде бізге тек қана мемлекет тілі, ресми тіл, жалғыз ғана қазақ тілі болу керек. Атамзат партиясының ұстанымы осы. Және біз осы үшін күресеміз. Сонымен бірге жаңағы осындай біздің елімізге осындай тайрандап келіп жатқан Қытайлардың біздің жерімізді алып кетіп жатқанына да қарсымыз. Қарсы. Қытайлар біздің жерімізді тегін алып жатыр. Жаңа осы жаңа ғана естідік, 1 гектар жерді 20 мың теңгеден алып жатыр екен. Ал енді жақсы, сол ол ақпараттың нақтылығын әлде де көз жеткізейік. Бірақ Қытайда сол 1 гектар жердің 15-тен 1 бөлігі одан үш есе қымбат тұрады. Сондықтан бұның барлығы да біздің жерімізді Қытайға үлестіріп берудің басы, біздің ата-бабамыз қанмен қорғаған жерін біз басқаларға үлестіруге қарсымыз оғанда. Біз Ата-жұрт партиясы тілімізді қорғау үшін жұмыс істейміз. Жаңағы бірінші айтып кеттім, екінші біздің жеріміздің бүтіндігін қорғау үшін жұмыс істейміз. Және осы елді жаңағы нағыз иесі халық болған демократиялы мемлекет құрушы үшін күресеміз. Біздің бүгінгі жиналып отырғанымыздың әрине бүгінгі саяси құрылтай емес, бірақ біз партия болғаннан кейін саясаттан алшақ бола алмаймыз бәрібір. Қай жерде отырсақ та, мейлі отырсақ та тұрсақ та біз саясат біздікі. Сондықтан біздің бағытымыз осы. Кім, қандай біздің мүшелеріміз қай өңірден келсеңіздер де, біздің осы бағытымыз ұстанған бағытымыздан таймаңыздар және осыдан адаспаңыздар. Біздің ұстанымымыз осы және ең соңына дейін осы үшін күресеміз, елімізді демократиялы қоғам құрушы үшін күресеміз. Және айтқандай, халық мүддесін қорғаймыз, бұл мемлекеттің иесі Қазақ, оны кесіп айтамыз. Жаңа көрінгенге жалтақтап, анау еді, мынау еді емес, бұл мемлекеттің иесі Қазақ. Бірақ деген сөз бар мында, тағы да айтамын, бірақ. Біз бұл мемлекеттің шын иесі болу үшін мына жерді біз қорғауымыз керек. Біз мына жерді қорғағанда ғана осы жердің иесіміз деп қасқайып тұрып әлемге айта аламыз. Егер де қорғамасақ, тек қана бұл біздікі еді деп міңгірлеп отырсақ, онда біз жердің нағыз иесі болмаймыз. Ата-бабамыз ие болды екен деп, болды енді біз соның иесіміз жоқ. Ата-бабамыз қандай қорғап, қандай қайсарлықпен қан төкті, қандай батырлықпен соғысты, біз де соны қорғауымыз керек. Сонда ғана осы жердің нағыз иесі бола аламыз, сонда ғана ата-бабамыз нағыз мұрагері бола аламыз. Біз соны жалғастыруымыз керек, осы жерді біз қорғауымыз керек, ата-жұрт қорғау керек. Сондықтан біздің осы бағытымыздан таймаңыздар. Бірге күресеміз ба? Біздің мақсатымыз осы. Сондықтан міне, енді барлықтарыңыз осы жерден аман есен қайтып барғаннан кейін, сол жергілікті өздерінің тұрған жан жақтарыңа түсіндіріңіздер осылай. Ата-жұрт партиясы жаңағы тілді қорғайды, жерді қорғайды, ата-баба дәстүрін қорғайды, елді демократиялық жолға бастауды мақсат етеді деп айтыңыздар. Бұрын әрине біз әлеуметтік топтарда отырмыз, интернетте бірімізді жақсы танимыз, бірақ қазақ айтады ғой, мың естігенде бір көргеннен артық дейді. Міне талай жылдан бері ана не болды, түрлі карантин болды, түрлі жағдай болды, одан кейін қаңтар болып кетті, неше жылдан бері бас қоса алмағанбыз. Көптеген бізге кейбір табаны таяқтар кетті, сынатындар сынды. Бұрында болған, сынатындар бұрында болған, сатылғандар бұрында болған, жаңағы Оспан Батыр ұстап бергендерді сатқындар болған, Кенесарында өз ішімізден шыққан сатқындар сатқан, ол сатқын бұрында да болған. Бірақ бізге қаншама жаңа адамдар қосылып жатыр. Сол арқылы біз өркендей береміз, өсе береміз. Сол өзіміздің мақсатымызға қадам-қадаммен жақындай береміз. Сол үшін бірге көресек. Бірге жеңіске жетейік. Жақсы, жақсылықтарды. Аман болыңыз. Мынау Ата-жұрт партиясының әнін айлаған, ұранын айланған әнді қазір
Әмілет Мұрза арқылы тіл басаңыздар. Әрқайсы өңірден келген вәкілдердің келіп өз көзқарастарыңызды білдірулеріңізге болады. Қанеке, келіңіздер. Аттарыңызды білмейім. Әрқайсы облыстан келіңіздер. Ассаламу алейкум. Ата жұрт мүшесінің жалпы мүшелері. Бүгінгі бас қосуларыңыз құтты болсын. Келген қадамдарыңыз Алланың нұры болсын. Мен мына Астана қаласы өкілімін. Жаңа Ата жұрт партиясының басшысы Бекзат Масқанмен мына Еркінбек барлық нәрсені баяндап кетті. Біздің айтарымыз тек қана Ата жұрт партиясына шығыс топтасуымыз керек. Санымыз арту керек. Тек қана алға күресуіміз керек. Елді демократияға жолға түсіруіміз керек. Сол үшін атсалысамыз. Рахмет, келіңіздер өңір өкілдері. Армысыздар, мен Шелектен келіп тұрмын. Баршаңызды көргеніме қуаныштымын. Сіздер жатырмыз. Жаңа Бекеңде Ерекеңді айтып отыр ғой. Біздің қазақ бірінші демократия деген не екенін түсініп алуымыз керек та. Тек қана демократия дегенде біздің санамызға сіңіп тастаған. Ойбай, жаңағы бір жыныстылар не қылады, ондай емес. Нағыз ақиқатта шындықта сол демократияда. Әділдікте сол демократияда. Сол демократияға жетуге бәріміз әйтеуір түбіне дейін табанды күресіп, сол бірақ 20 миллион қазақ халқына демократияны алып беруге бір кісідей атсалсақ жеңіске жетеміз. Баршаңызды көргеніме қуаныштымын. Рахмет сіздерге. Қазір енді сөз кездеген біздің Байқоңыр қаласынан келген Ата жұрттың уәкілі Күзембаев Кеңшілік ағамызға береміз. Ал Ата жұрт партиясының мүшелері, мынау бас қосуларыңыз құтты болсын. Аллам қолдасын деймін. Енді бұлар айтқанда бәрімізде ойлана келіп қарасақ, біз егемендік алғанымызға 35 жыл болса да, біз Байқоңыр қаласының халқы Ресей Федерациясының аяғының астында жатырмыз. Байқоңыр қаласында Қазғарыш деген бүкіл Қазақстанға әйгілі мекеме бар, бірақ сол мекеменің гаражы жоқ. 35 жылдан бері қандай мекеме миллиардтаған ақшасы деген
космонавттарды ұшырған, бірақ солардың Байқоңыр қаласында гаражы жоқ. Бұл да демократия олардың биліктің қойынша. Байқоңыр қаласында 1200 адам емделген, Среднеазиатский военный округтың госпиталі болды. Бір емделгенде 1200 адам емдейтін. Кезінде, Совет одағының кезінде. Ауғанстаннан келеді, және өзім военный округтан келеді дәріне. Қазір соның есік терезе сынып, далада қалды. Бірақ, сол госпиталі арқасында Украинаның соғысына, Қазақстанның здравоохранениесі былтырғы өткен 23 жылда 1,5 миллиард ақшаменен қамтамасыз етті Ресейдің Украинаға соғысын. Өткен себебі Байқоңыр қаласында жаңағы кемпірімізде, шалымызда, жүкті әйелімізде, баламызда бәрі айналдырған сұрасаңыздар болады. Халқынан жататын орын Байқоңыр қаласында 25 адам. Койқы. Ар жағында Ақай дегенде 10 койқы. Төретанда койқы жоқ орысы. Біз ана орыстарға сеніп кеткен, орыстар ақшасы жоқ, орыстар. Мысалға, мен инвалидпін, скорый шақырсам, мені скорыймен алып тұрады, қанымды алады, қанымды алады, рентгенге салады, он шақты врачқа қабылдайды. Бірақ Россияның кісіне келген кезде, оның рас қаналы, мысалға, Қазақстанда 100 теңге болса, оларда 500 теңге. Рентгенге салу Қазақстанда 100 теңге болса, оларда 500 теңге. Оның үстіне доллардың кезінде, доллар мезгасы тұрсынан аты, доллармен сөйлескен кезде, өздеріңіз білесіз, қазір доллардың құны қанша болып баратқанын. Сонымен Байқоңыр қаласында ең ауру нәсте бұл больница. Емделетін Байқоңыр қаласының, Ақай Түретанның емделетін больницасы жоқ. Ол бір қызығын айтайын, ана қолдыр деген аппарат бар. Бүкіл Ақай Төреден қалған бір штук. Ол бір күн денеге салып жүресін, келесі күні екінші адамға барады. Сонда Байқоңыр қаласының больницасы жылына 365 адам. Оның демалысын алып тастаған кезде енді 200-дей адамның жылына тексере алады. Ол бұл да Қазақстан мемлекеті үшін бұл да демократия шығар. Оны енді бүкіл халық шешеді. Енді айтайын деген бізге жағы жер біздің ата-бабамыздың бізге тастап кеткен аманаты жаңғыз жер. Аманат партиясы емес. Бізге ата-бабамыздың тастап кеткен нәрсесі мына біз басып жүрген жеріміз. Біз жерімізді қорғауымыз керек. Жерімізді білдірмеуіміз керек, жеріміз шашып әркімге таратпауымыз керек. Ең главный тіл мәселесі қазақ тілі деген. Ассалаум алейкум деп амандасқанның өзі бізге үлкен бір-бірімізбен үлкен қанабет. Ал енді қазір енді неше түрлі заң шығып жатыр, Насыбайға да президент қарағаннан кейін адам түңіледі. Биліктен түңілеміз. Бұрын нағасы жиенді болып ойнабататын едік. Жеңшенді жеңгеміз деп, жеңгемізбен ойнатып жатады. Олардың бәріне жаймен-жаймен жабысып келеді. Сонда біз не болғанда да өз жерімізді, тәрбиемізді ата-бабадан қалған соны сыйлай білейік. Енді не дейміз? Ең главный аузымыз бір болса алмайтын жау жоқ дейді. Бәріміздің аузымыз бір болса,
Başımız bizde silasa, biz başını silasak jaman bolmaymız. Tümünde demokratiya Kazakstandık adletlik jenip de oylaymın. İn jansın. Amin ağa. Endigi söz kezegin osı jaanagı küresip jürgen enelerimizdin içinde öte köp tepiriş körüp, öte köp kıyındık körüp, öte köp ayıppıl arkalap, sonda da kaytpay küresip jürgen bawırımız bar o jerde Asen Nursanılı. Jastardın atınan bir jaan. Кичене өзүнүн моюнду билдирип жүр. Айтпакса. Ону тартыштырмай кеттим. Асен Нурсанов биздин Адалет партиясынын Павлодар облусу боюнча вакили. Ассаламу алейкум казак эли. Жана ошо Адалет партиясынын мүшөлөрү, белсенделери барчаңыздын ушул жерге келип жеткен кадамдарыңызга ыраазы болсун. Болсо бизге эмне керек? Бизге жер керек, бизге мамлекет керек, бизге эркиндик керек. Bizim bar maksatımız olsun. Bizge damıgan ekonomikası örkündegen memleket kerek. Mınanda jemkorluk bizge kerek emes. 30 yıl boyu, 30 palen yıl boyu eşkanday salgan öndürüsümüz jok. Körüp otursuzlar. Tek gana atak Kazakstan jeri degen gana. Sonun iyiligin, sonun kızıgın kim körüp otur? Onu özleriniz bilip otursuzlar. Mınav kazirge biliktin kolunda. Бирок анын халкка эч кандай бир жагдайын жасап отурган жок, я бир өндүрүшүн өркөндөтүп отурган жок. Энди осуну айтып бир ауылды көтөрөйүк. Эми мына ауылга эмне бир жагдай жасалмайды деген сөзүбүз үчүн куугунду алып, сол үчүн чытырап мине күндө осундай жагдай болуп атыр. Бизде акыйкат адилдик жок кыскасында. Мына акыйкаттын негизги баштоо осу ата журт партиясы негизинде уюм болгон. Кезинде уюм болуп мына Кытайдагы геноцидти әлемге әйгілеген ата жүр. Осыған біз жинала отырып, осы арқылы біз көп деген істерді шешеміз деп ойлаймын. Және біздің ендігі менің айтайын дегенім, мына қыспақтан экономика жағынан бізді қанша қысса да менің өзімді, бірақ менің қамым қарынның қамы емес, менің қамым осы мемлекет ұлттың қамы. Сондықтан ешқандай маған олар кедергі жасамайды экономика жақтан. Бүгүн баарын тартыпалса да эртең мен башка жактан алып чыгалым. Өткөнү өзүмө сенимдимин. Бул карынын маселеси, ал мен эч кандай иштерди чечпейт. Сондуктан канча кыса да бир айда 4 рет чыдап сурады маган. 4 рет. Тым болбаганда Павлодар облусунда турсам, өзүмдүн тиркөөм болсо Павлодар ауданында турса, сөз жерде сен аны облуска сен убакча тиркөөгө тиркелмепсиң дейт. Өткөнү мен келип кетип күндөтү жумуш жасап жүрөтүн жерим бол. Сонда мен күндө таңертең келип убакча тиркөөгө туруп, содон кайтып кетедигим. Осындай масқаралы заң бола ма? Енді адам қызбез қылады енді. Бұл енді мына уақытша тіркеу деген бір бұлардың бір несі бар ғой. Сол уақытша тіркеуді маған солай қолданып отыр. Көрдіңдер ме? Керісінше осындай. Бірақ бұл ол жағынан ешқандай мені бұлар қиындыққа алып шыға алмайды. Бірақ менің ұстаған жолым және осы Атажұрт партиясының осы дейміз өшкенше осыны қолдап бізден кейінгі ұрпақтарымыз осы ата жұрт партиясының әлемін биік шыңына алып шығады деп сенемін. Аман сау болыңыздар баршаңыз. Яғни енді осы ата жұрт әу баста ата жұрт болып ұйым болып бастаған кезде мына Қытайдағы қазақтардың құқығын қорғау менен бастағанын білесіздер. Сол кезде Қытайлар қаншама қазақтарды жазсыз концлагерге қамады, олардың денсаулығын құртты, рухани жақтан оларды күйретіп экономика жақтан да өте үлкен шығынға ұшыратты. Сол кісілердің ішінде талайы аман есен босап шығып Қазақстанға келді. Қазақстанға келгеннен кейін әрине бәрі емес, соның ішінде жаңағы рухы жалындаған отжыл батыл азаматтар бүкіл көрген шындығын айтып, бүкіл әлемге Қытайдың қылмысын жайды, бізбен бірге күресті. Сол арқылы Атажұрттың неше жылдан бері айтып жүргені жалған емес, ақиқат екенін олар өз әрекеттерімен өзінің бастан өткен қиындықтар арқылы халық әлемге дәлелдеп берді. Солардың ішіндегі енді бүгін бірнешеуі келіп отыр. Мысалы Нұрлан Көктөбай ағамыз бар, міне Табыс Мағұрхан бауырымыз бар, Дина Нұрдыбай қарындасымыз бар, ар жақта тұрған лагерден шыққан. Көріңдер, бір тұрған көріңіз. Осы бауырларыңыз бар, тағы кім бар? Бақтияр, молдекең бар тағы. Тұрсынбек. Сол кісілер, Тұрсынбек бар, Тұрсынбек қабай.
Осы кісілерді міне сол концлагерде болып, нақты сол Қытайдың сұмдығын көзімен көрген. Ерғали бар екен ғой тағы, иә? Ербада шығып кет. Міне, солардың ішінде енді мына жерде бәрі сөйлеме, білмеймін, бірақ енді осының ішіндегі ең үлкен ағамыз сол Қытайдың концлагер түрмесінде болған, көрген қорлығын бүкіл әлемге жар салып, Қытайдың қылмысын ашып дәлелдеп берген ағамыз Нұрлан Көктебай ағаға сөз береміз. Ассаламу алейкум барлықтарыңызға. Мүмкін мені танитын шығарсыздар. Осы ютубтарда көп сөйлеп жүрмін. Атажұрттың соңғы кездерінде негізгі мүшесінің біреусімін. Ал енді Қытайдағы мәселеге келсек, біз 2017 жылдан бастап Қытай түрмесін, 2017 жылы негізгі қазақтарды жалпы беттік, 2017 жылы ұстады, түрмесінде отырдым, жетей отырып, оны ұйғамақта болдық. Енді ондағы ахуалдарды көз алдыға келдірсем, денсаулықтың ары қарай және бір нашарлауы маған есіме түссе, сонда денсаулық нашарлайды. Әзір соның себебінен жүрек ауру, қан қысым жоғары, бүгін осы не болады деп өзімді әрең дегенді алып келдім. Бүгінгі барлықтарыңызбен бас қосқаныма өте қуаныштымын. Енді бұл жерде айтатынымыз, Қытай әлде геносидін тоқтатқан жоқ, әлде істеп жатыр. Естіп жатырмыз, бұрынғылай тарпа басталмаса да әзір жасырын ұстап әрекет көп енді, оны барып келгендерден болмаса, мен сіздерге ерекше айтатын, бұл мен әлгі Қытайда ахуалды бәрін YouTube-тан көрсеңіздер, бәріңіз білесіздер, оны бүгін қайталап отырудың қажет жоқ. Мен әзір Қытайда қазақтардың бәрі мен өшірген, WeChat желісінде мен жоқпын. Ал енді Қытайда Үрімжіде, мына Іле Қазақ облысында менің бұрын бірге араласып жүрген таза қытайларым бар. Әрқайсы салада үкімет жұмысын істеген, мен сол қытайлармен, таза қытайлармен хабарласамын. Сол қытайларда осы әзіргі жағдайдың болып жатқандығын маған жеткізеді. Сол қытайлы, таза қытайларда осы әрекетке, мына Си Цзиньпиннің осы несіне қарсы. Енді Қытай халқы десе, біз Қытай халқының бәрін жаман демейміз, оның ішінде де жақсы азаматтар. Ел емес па? Ұлт. Ұлттың бәрі жанымен емес. Қазіргі тек қана оның саясаты жақсы болмайды. Сондықтан бұл әңгімені біз әзіргі жағдайда жаңа мен естіп отырсам, Қытайда қазақ халқына тиілген жоқ, қазақ халқы өз алдында өз өмірі жақсы өмір сүріп жатыр деген сөз. 99%-да 99% өтірік. Оған мен кепілдік бере аламын. Қазіргі Қытайдан мүмкін білерсіздер, барып келгенін естіп жатқан шығарсыздар. Сөз сөйлей алмайды, ары-бері жүре алмайды, бір ауданнан бір ауданға барса рұқсат алады. Бір еркіндік дүние жоқ. Сол себепті Қытайда іштеңке, қазаққа іштеңке болмады деген сөз жаңағыдай 99%-да 99% өтірік. Ал енді Қытайдың әзіргі жағдайда мынау мен түрмеден шыққаннан кейін ауылға келіп, ешқандай қылмыссыз 10 ай мені азамат куәлігін тартты, қара тізімдікке кіргізді, бақылауға алды. Сонымен кейін 2018-19 басында дейқан шаруалар Қытайға, Қазақстанға баруға болады, ешқандай басы тазалар деген ту шығарғанда айтылған екен. Сол себепті мен соны сұрап, мен паспортымды алып, мен бала шағама кетейін десем, сен бала шағаңа мәңгі кете алмайсың деп. Біздің ауылдық перма парткөбінің бірінші секретары Кендіңшу деген Қытай. Сен кете алмайсың деді. Себеп, біз 2030-35 жылға дейін Балқаш көлінен бер қарай біз отан құшағына аламыз. Сонда ғана сен бала шағаңмен кезігесің. Сен соғынға жен өлмесең осында боласың. Соның ет құлағымен естіген мен міне. Кейін бұл жерде бір айта кететін біздің айтар отанымыз, Қазақстан отанымыз болды. Отанымызда осындай Серікжан, Бекзат сияқты небір белсен азаматтар осы отанымыздың арқасында, мемлекетіміздің арқасында құрылып, Қытайдың жауыздығын әлемге ішкерледі. Соның арқасында біз мен келдім. Ондағы бөсіндағы балаларым себепші болды арызданып арқылы. Арыздың күшіменен келіп отырған бүресімен. Енді мен бұл жерде бәрін айтам, осы топ болып, атажұрттың төңірегіне тығыз топтасып, мен әзірше мынау Қазақстан саясатын
Арласқаным да жоқ. Мен тек қана сол Қытайдағы жұмыспен араласып жатырмын. Тіпті мен және бір сөз есіме келе кетті. Жаңа бір Қытайларды айттым, ана Үрімжіде бір Қытай айтқан. Сендердің Серіжан болмаса Жұңғодағы, Шинжаңдағы қазақты біздің компартия құртып жоқ болар еді. Деген сөз менің телефонымды әлінге дейін сақталып тұр. Ол өкіметтің өлкен билік орнында тұрған таптаза Қытай. Қытайдың өзі мойындап отыр бұны. Енді Қытайдың өзі мойындап отырғанда біздің осы сияқтағы биліктегі адамдардың мойындамауы өздеріңіз білесіздер қалай екендігін. Десе де бүгін сөзім бітті. Ашыққа шықпай жүргендер қаншама, ашыққа шығып алып кетіп қалғандар қаншама. Осы ұйымда бастан аяқ болып біз анау 2021 жылы ненің Талғардың тауына барып бір бас қостық соғылды. Ертесі ма Серіжан Түркия кетті. Сонда бір қайсы жігітіміз айтты. Мынау ата жұрт кетіп бара жатқан бір пойыз деді. Нұрболат айтты ма, қайсысың айтты соны? Біреусін түседі, біреу шығады деп не түсіп шығып, тіпті біздің қатарымыздан белсенді азаматтарымыз да, азаматшаларымыз да кетіп жатыр. Бірақ біз барлығымыз қорықпай, жігерлікпенен осы ұйымдасқанда ғана бір үлкен нәтижеге қол жеткізуге болады деп сенемін сөзіме. Енді бұл жерде біздің әр өңірден келген уәкілдер бар. Бұл уәкілдерден кімдер сөйлейді, ішінен сөйледіңіздер. Одан кейін осы неге қарай, осы заманның ауқымына қарай. Мысалы бұрын кезінде біздің батырларымыз қылыш найзамен болса соғысса, одан кейін от қарумен соғысатын болды. Ал енді қазір әлеуметтік желі ол біздің қазіргі қаруымыз, телефонымыз біздің сол мылтығымыз. Сондықтан осы әлеуметтік желі арқылы күресіп жүрген бір команда бар, бізде TikTok командасы бар. Олар да өз шамасы арқылы келгенше осы ата жұртты TikTok әлемінде жарнамалап, мүшелер тартып, ата жұрттың бағдарламасын халыққа түсіндіріп, одан кейін Серікжаннан сөйлеген лекцияларын, одан кейін біздің каналда таралған жаңалықтардың барлығын сонда бөлісіп, біраз жұмыстар жасап жатыр. Сондықтан осы TikTok командасында бүгін осы көпшіліктің атынан алғыс айтамыз. Жарайсыңдар барлықтарыңыз. Ал енді сол TikTok командасының атынан біреуін келіп приказ деңіз білгесеңдер. Өмірбек мырза. Командамен тұрыңыздар, командамен. Көрейік. Нұрлы жүздеріңізді. Ассаламу алейкум. Тіркелмеген нағыз ата жұрт партиясының мүшелері. Сіздермен кездесіп, бәріңіздермен сөйтіп танысып отырғаныма өте қуаныштымын. Енді осы ата жұрт партиясына тіркелгеннен кейін біздің бірінші міндетіміз осы ата жұрт партиясына қазақтарды оятып, осында тіркеу. Әрбір ата жұрт партиясының міндеті сол деп ойлаймын. Осы жайында біз на TikTok әлемінде жұмыс жасап жатқан өзіміздің осы TikTok топтарымыз бар. Ол жігіттердің бәріне айтайын дегенім, мысалы барлығымызда да өшерде семьямыз бар, жұмысымыз бар, отбасымыз бар. А бірақ біздің жігіттеріміз солар жұмысынан келеді, бала шағасын жайғастырады. Одан кейін сағат 10-нан бастап, сағат 1, 2, сағат 5-ке жейін сол TikTok-та ата жұрт партиясын жарнама етіп отырады. Неге? Олар осы ата жұрт партиясына әрбір қазақты оятып, саяси сауатты болып, әрбір қазақ адамы азаматы осы біздің ата бабамыз тастап кеткен мынау асты үсті байлығымызды өзінің ұрпағына тастап кеткен. Сол әрбір қазағымыз ояну керек. Мына біздің байлығымыз сол әрбір қазаққа
сенің ұрпағыңа таса кеткен біздің ата-бабамыз. Мынау Назарбаев, Тоқаев, мына жоғарыда отырған жүйелер солар үшін тасталған жоқ ол. Әрбір қазақ ояныңдар, ата-бабаларың сені мына жерді өзінің ұрпағы үшін тастап кеткен. Сол үшін әрбір қазақ ояныңыздар, осы біздің TikTok жәндегі неміз бар ғой, осы саяси стриміміз бар, соған келіп қолдап сөз жерді TikTok-тың енді бірінші несі тамағы лайк дейді ғой. Ең болмаса сонда кіріп отырып сөйлемесеңіздер де, лайк басып отырсаңыздар да бізге өте үлкен көмек берер едіңіздер. Өте қуаныштымын, мен осы Атажұрт партиясының мүшесі болғаныма өте қуаныштымын. Сіздермен танысқандарыма өте қуаныштымын. Мен өзім Абитов Өмірбек, оңтүстік Қазақстан облысының тумасымын. Бірақ данный момент мен Атырау облысында сонда жұмыс жасаймын. Сол Атырау облысынан келіп отырмын мен. Өте қуаныштымын. Ассалаумағалейкум, барша атажұрттықтар. Сіздерді бетпе-бет көргеніме өте қуаныштымын. Мен өзім Қызылорда өңірінен, есімім Бағдат болады. Қазіргі таңда біздер осы интернет желісінде TikTok-та осы атажұртқа, мүшелікке адам тартуымен жұмыстар жасап жүрген жайымыз бар. Менің айтайын дегенім, ағайындар, біз бұлай атажұрттықтар қарасақ көп екенбіз де негізі. Бірақ соған сіздерден өтініш, кіріп, тіркеліп, 2 сағат болса да күніне бір график сызып өздеріңізше, соны қолдау білдірсеңіздер жақсы болар еді. Дұрыс. Лайк басыңыздар. Себебі неге десеңіздер, қазіргі Қазақстанда ақпараттық соғыс жүріп жатыр. Егер біз бұл жұмысты жүргізбейтін болса, басқа да ұйымдар бар, жастардың бәрі сол жаққа адасып кетіп қалып жатыр да. Біздер атажұрттықтар бар екенімізді сол жерде көрсетіп, саяси сауаттандырып жастарды барша қолымыздан келгенше. Мысалы қазіргі жастардан сұрап қалсаңыз, дивиденд деген не десеңіз білмейді. Ол сауатсыздық қой барып тұрған. Дивиденд деген не екенін білмегеннен кейін ондай жастардан біз келешек не күтеміз, ойлана беріңіздер. Мен айтайын деген осы. Біздерге қолдау білдіріңіздер, бірге жұмыс жасайық. Бәрі жақсы болсын. Жалпы дивиденд деген енді бізді білет шарсыздар деп ойлаймын. Бізде дивиденд деген Қазақстанда мысалға алтын болсын, күміс, мына қазба байлықтардың барлығынан сізге үлесін бөліп беру керек. Сіздің үлесіңіз бар, білесіз ба? Неге десеңіз, бұл қазба байлықтарды тек мына Қазақстанда қазіргі байып отырған 160 семьяның ғана ата-бабасы қорғаған жоқ, сіздің де ата-бабаңыз қорғады. Сіз жұмыс жасаңыз, жасамаңыз сізге үлесін беру керек. Және ол қайда кетіп жатыр, қандай себептермен сатылып жатыр, немесе арендаға беріп жатыр деген сияқты сізге әр айда есеп беріліп отыр керек. Және үлесіңізді беріп отыр керек. Ассалаумағалейкум, қазақ елі. Атажұрт партиясының мүшелері. Сіздермен танысқаныма өте қуаныштымын. Мен есімім Дайрабек Болат. Шымкент қаласынан. Қыңқыбас өңірінен боламын. Қазір мына жерде осынша азаматтарымызды көріп менде шын ықыластан, шындығымда да тебіреніп толқып аузымнан сөзді шықпай тұр, сөз ашығына дегенде не айтарымды да білмей тұрмын. Рахмет баршаларыңызға. Иә, осындай қуаныш мен Бекзат ағамызды алдында кірген кезде таныдым, содан бері рахмет сіздерге баршаларыңызға. Қолдап сәлеметсіздер ме, қайырлы күн, құрметті атажұрттықтар. Менің есімім Индира Мұхтарқызы. Мен Шығыс Қазақстан облысы Катонқарағай ауданы Аршалы ауылының тумасымын. Найманның қызымын. Менің осы атажұрт партиясына
кірген себебім, мен негізінде ешқандай үгіт насихатпен ешкімді танымай, тек қана ізденіп жүріп, осы Қазақстанымда, өз елімде болып жатқан заңсыздықты көру арқылы, бұдан бұрында мен белсенді болып, көзім ашық, көкірегім ояу адам болғандықтан, мен Серікжан Біләлшұлының астындағы бот арқылы кіргенмін. Сосын сол арқылы мен Telegram топтан шықтым, сол жерде сұрыпталып, ақыры біз WhatsApp топ жасап тұрып, өзімізге бір команда болып, өзімізге сенімді адамдардан құрап, бір туысқандай болып кеттік қазір. Бір 15-дей біздің TikTok командамыз бар. Ол біздің жетекшіміз Айдын ағамыз. Бүгін ол кісі келе алмай қалды. Милициядар ол кісінің алдымен бір жұма бұрын машинасын тоқтатып тастаған, қалаға кірмейтін қып. Енді бүгінгі күні оның өзінің бір нетіп жатқан, бастап жатқан бастамасы бар болатын, Есік көлі, ауыз су қоры деген, соның жиналысын бүгінгі сағат 15-ге қой қойыпты 12-сі күні. Сондықтан ол келе алмады, егер бүгін ол жиналысқа қатыспаса, ол осыған дейінгі еңбегі жоқ болып кетеді екен. Сондықтан мен енді Айдын ағамыздың атынан да, өз атымнан да бір кішкене айтайын. Негізі местный қазақ болғандықтан біз, енді біз местный қазақтармыз ғой, біз мына Қытай компартиясының мына сіздерге жасаған қысымынан қорықпаймыз. Сондықтан біз белсенді болып TikTok-та жұмыс жасап, белсенді болып біз үгіт насихат жүргізіп жатырмыз. Әрине ол Атажұрт партиясының үлкен азаматтарының рұқсатымен жасап жатырмыз дегенде, осыны біліп қойыңыздар. Біз әрдайым Атажұрт партиясының үлкен ер азаматтарының ақылымен ақылдасып, сол кісілермен біз күнде жүздесіп сөйлесіп отырмыз. Сонымен біздің TikTok топта кірген әрбір азаматтарға белсенділік көрсету үшін, олардың саяси сауатын арттыру үшін ең бірінші біз оны WhatsApp топқа кіргіземіз. Сонымен WhatsApp топтан ары қарай, егер де ары қарай біз Атажұрт партиямызға қызмет етем деген кісіні Серікжан Біләлшпен тікелей эфирде кездестіреміз. Мен сол екі ортада координировать етіп отыратын адаммын. Арнайы ашып алған форум бар. Мотивация беру керек қазақтарға. Қазір мына компартияның шизофрениялық ауруымен ауырған қазақтарды қазір осы белсенділік жүйеге тарту өте қиын. Оған психологиялық давление түседі. Мысалға қазір не Айнағаға маған психологиялық давление түсіре алмайды милициядар, өйткені бізде уже өзгерте алмайды. Біз уже өзгеруден қалып кеткен адамбыз. Ал енді жаңадан Атажұрт партиясына біз TikTok тобына кісі кіргізетін болсақ, оған обязательно қысым түседі жаңадан. Міне мына жас бала, түр десе түрі бар, мый десе мыйы бар, перспективасы келешекте өте жоғары, білім деңгейі жоғары адамға міне осы бүгінгі күні осы бір жұма болды қысым түсіп жатыр. Сол сияқты біз оларға да қорған біліп отыр, бола біліп отырмыз. Жыламаймыз. Біз негізі күрес жолындағы адамдармыз. Біз балабақшаға, детсадқа кірген жоқпыз. Біз үлкен партияға, ұлттың мүддесі үшін қызмет істейміз деп, жанымыз садақасы деп сөйтіп кірген адамдармыз. Сондықтан әлі әрі қарай қызмет жасаймыз. Енді сіздерге өтінерім, сіздер енді мен Шығыс Қазақстан облысының тумасы болғандықтан, сіздер Шығыс Түркістаннан келген қазақтар болғандықтан, сіздер менің жүрегімнің жартысысыздар. Сіздер менің ата бабам фамилиям, оның ар жағындағы сіздерді бүкіл туысқаным шығарсыздар. Жаңадан келіп танысып тұрмын. Менің алға қойған мақсатым местный қазақтар мен осы Атажұрт партиясының Шығыс Түркістаннан келген қазақтарын ауызбіршілікке біріктіріп алып, партияның ішінде ары қарай мықты білегі балғадай үлкен еркектер мен әйелдерді шығарып, осы жүйемен бірге күресекші. Осы менің алға қойған. Бірақ бабаларымызға қалған сөздер бар. Ас тастау сенде бір мен бар. Біздің мүшелерімізде де бір мен бар. Біздің мүшелеріміз, қолдаушыларымызды бәрін қосып есептейтін болсақ, 10 мыңдап саналады, мүмкін 100 мыңдап саналады. Бірақ та міне жаңағы осындай біздің әлеуметтік желідегі белсенділігіміз төмен. Әкеңді Қаратауда бір жыққанмын деген сияқты, мен Атажұртқа мүше болып жазылып қойдым, болды деп шаруа бітті деп есептейтін адамдар көп. Олай емес. Ол күрестің бірінші қадамы тек қана. Бізге мүше болдың, дұрыс, басқалар мүше бола алмайды. Сен мүше болдың, бір қадам бастың, дұрыс, оның ерлік, батырлық, халыққа бір жұмыс істейін деген ойының, өзінің жеткізген ойың. Бірақ ары қарай күресті жалғастыру керек. Ол кезде біз не істейміз? Атажұрттың әрине ұстанған жолы бейбіт жол. Біз
ешқашан зорлықты күшке шақырмаймыз. Бейбіт түрде халықты сауаттандыру арқылы, ұлтымыздың саяси санасын ашу арқылы біз елімізді жақсылыққа бастағымыз келеді. Ол үшін әлеуметтік желіде жұмыс істелу керек. Әлеуметтік желіде қалай жұмыс істелу керек? Мейлі Facebook-та болсын, мейлі WhatsApp-та болсын, Telegram-да болсын, Signal-да болсын, Twitter-де болсын. Әсіресе міне жаңа біз TikTok командасында соларға қолдау көрсетіңіздер. Ал мені білмесеңіздер, TikTok-ты білмесеңіздер, міне бүгін мына кісілердің номерлерін жазып алғандар, түрлерін көрдіңдер ғой. Номерлерін жазып алып сөйлесіп отырып, үйреніңдер, үйретеді. Адамдар белсенді болмай жатыр дейді, белсенді болса біз үйретуге дайынбыз деп отыр. Осыдан үйреніңдер де әлеуметтік желідегі біздің үгіт насихатымызды күшейтіңіздер. Одан кейін өздерің барған жер жан жақтағыларыңызға солай айтыңыздар, белсенді болсын. Аз ғана белсенді ол ештеңе өзгерте алмайды. Сондықтан осы ауызбіршілікте болуымыз керек. Атажұрттың сан мыңдаған мүшесі бір ниетпенен барлығымыз қозғалғанда ғана өзгеріс болады. Соны айтпақшымын. Енді екінші айтайын деген ойым, Серікжан қайдан шықты? Мен қайдан шықтым? Осы ұлтшыл азаматтар қайдан шықты? Біздің алдымыздағы ағаларымыз болды. Елді ойлаған ағаларымыз болды, білімді ағаларымыз болды, дәнішпен ағаларымыз болды. Міне сол Серікжанды осында ұлтшыл ғып, елді сүйетін азамат қып, рухани жетекші болған бір білімді ағамыз отыр арамызда. Құлкерім елемес деген ағамыз. Бұл кісі біздің атажұрттың Серікжанның рухани жетекшісі. Мақтағанымыз емес, жаратушы Алла бұл кісіге сондай білім сана берген, соны артындағы інілеріне үйреткен және өзінің ұстанымына әлде де табан деп келе жатқан ағамыз. Барлығымызға үлгі болатын ағамыз. Аға, күтіңіз. Бисмиллахи рахмани рахим. Сансыз хаматтар мен мадақтар күллі әлемнің Рабы Аллаға болсын. Сансыз салауат пайғамбарымызға Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллямға болсын. Алланың күнді берген нығметіне сансыз шүкір. Жоқтан бар еткен Алла. Басымызға міне мемлекет берген ол Алла. Біз айтамыз қазақ елде. Білектің күшімен, найзаның күшімен түйреп, сүйреп деген секілді. Бірақ соның бәріне жеткізіп тұрған бір Алла. Осы жерді берген Алла, осы 20 миллион халыққа сырттағын қоспаған дейді. 20 миллион халыққа 20 миллион шаршы километр жер берген болса, онда сол жерге ие соның үдесінен шығатын халық болғандықтан берілді. Алхамдулилла. Енді әр нәрсенің өзінің жасы болады және уақыты болады деп ойлаймын. Біз осы Атажұрт партиясының уақыты енді келе жатыр, құрметті жақсылар. Атажұрт партиясы тура қазіргі биліктің партиясы емес, келесі. Ол сондықтан сіздер әлі жаттығып, келесі жаңағы олимпиадаға жаттығып жатырсыздар. Қаусын бастырды. Ол жаңағы әр нәрсе жаттығумен келеді. Сондықтан мына сондықтан, түрекін қой. Сондықтан енді жаңағы біз тура қазір бола қоймадық деп ойлағандарыңыз бір қырынан жаңағы дұрыс болса, бір қырынан ол әлі балалық деп ойлаймын. Сондықтан кезегі келе жатыр. Сондықтан мына келесі олимпиада дейміз ғой. Сондағы чемпиондыққа жаңағы өздеріңізді дайындап жатсыздар, дайындай беріңіздер. Соған мертігіп қалмау керек, құрметті жақсылар. Мертігіп қалмау керек. Аман болу керек бірінші. Әрқандай жеңіске жету үшін сен аман болуың керексің. Аман болуың керексің. Ана қоз секілді сіздер қоздап, қазір мемлекеттің бүтін адамы бәрі біледі. Мына дәуірді де сөкпей-ақ қояйық. Бұл дәуір осы дәуірдің өзі лайығындағы дүние бұл. Иә. Оны баспай жаңа, бірінші қадамды баспай, екінші қадамға аттай алмайсың. Сондықтан жасап жатқан, істеп жатқан істер ол заңдылық. Әр нәрсенің былайшасын айтқанда бір бодау болады. Бодау болады. Сондықтан қазір бодау беріліп жатыр. Бастан да, байлықтан да деген секілді. Ол келесінің жаңағы жасалып жатқан нәрсесі. Сондықтан менің айтайын дегенім жаңағы сіздердің уақыттарыңыз енді келе жатыр. Соның уақыты келген кезде, сол кезде талпыну керек. Әр нәрсені буыны, қазақ айтады ғой, әгі пышақты да буыннан
салу керек оны жаңа. Басқа жерден жаңағы мына ортаншылықтың ортасына нұрғанымен оны үзесің де бұзасың. Сондықтан буыны келе жатыр. Сол буынға дайындық сіздердің жұмыстарыңыз. Алдында ұйым болдыңыздар, енді партия болдыңыздар. Құдай қалаған болса міне жетіліп келе жатырсыздар. Қанат құйрықтарыңыз жетіліп келе жатыр. Халық қолдайды, бірақ халықты да түсінеді. Халық әзір басын көтере қалатын жерде емес. Сондықтан ол келесі әулет деген нәрсе бар. Қазақстанның жасты балалары 33-ке келді. 34-ке кетіп бара жатыр. Сондықтан соның уақыты енді келе жатыр. Сондықтан ешкімнің де көңілін ауыртпай сол уақытта дайындалу керек. Иә. Аман болыңыздар. Мына қазір енді байқап жатырмыз. Сіздердің құрамдарыңыз біртүрлі азайып, бүтіп бөлініп кетіп жатқан сияқты. Жоқ. Бұлай деп түсінейік. Олар бір себептен әр адамның мүддесінде ойлайық, шын айтқанда. Олар бір белгілі мүдеменен белгілі өздерінің бір жағдайы үшін уақыттық жаңағы сіздердің орталарыңызда болмай жатқан шығар. Бірақ ол уақыты келген кезде бәрібір өз атайланып қазығын табады. Олар өзі барып ойланып жатыр адамдардың бәрі. Дайындық немесе жаңағы өзін дайындап жатыр шын айтқанда. Сондықтан енді ешкімге де ренжудің қажеті жоқ. Алла тағала жаңағы осы еліміздің амандығын берсін. Әрқандай нәрсенің өзінің көрсеткіші болады. Кеше кеңес үкіметінің көрсеткіші болған секілді біздің 30 жылымыздың көрсеткіші қазіргі жағдай ендігісі ол уақыт келгенде болады иншалла Құдай қалаған болса. Сондықтан енді жаңа бір нәрсеге дұрыс екпін түсіру керек. Қазір мына Алла тағала бізге берген керемет нығмет әлеуметтік желілерді әгі біз ешқандай төңкерісіміз кәдімгі қалам менен жаңағы біз ағару, қазақ ағару керек шын айтқанда. Қазақ ағару керек. Ағару деген баяғыда осыдан 30 жыл бұрын мен айтып едім десем айыпқа бұйырмаңыздар жаңағы қазақты қайта ағарту керек деген мақала жазып едім. Иә. Ол бір кітапқа шыққан, сол кітаптың бірінші бетінде қазақты қайта ағарту керек. Ол немене Мағжан жаңа оян қазақ депті. Ол ояну үшін ағару керек ол адам. Ол оян деп оны тепкілесең оянбайды, ол ағармаса. Сондықтан ағарту керек. Қазақты қайта ағарту керек деген сондай бір сөзді ортаға қойып, ұран қып көтереме екен деп енді. Оны көтеретін уақыт бар шығар. Жалпы айтайын деп тұрған қазаққа ағару керек. Бұл ел біздің еліміз. Сондықтан қазақ айтады тағы да, қой тентегімен мың болады деп. Қой тентегімен мың болады, құрметті жақсылар. Жаманыңның өзін жақсы деп бағалауымыз керек. Бұл қазақтың адамның жаманы жоқ. Түсінігінде бір жамандық болған шығар, жетпей жатқан шығар. Сондықтан жаман адам жоқ, дұшпан жоқ шын айтқанда. Тек бір түсінігі осы уақытта ғана сайланған дәрежесі сондай бір адамдар бар. Ол уақыт өтпейінше оны сен өзгерте алмайсың. Иә. Мысалы жаңа бір Ұлы Отан соғысының біз келген кезде соғысшылардың ардагерлері көп болады ғой. Неменеге автобусқа отырса да соғысшылар бүйтіп отыратын да енді дұрыс қой. Қазір енді біреу қалды ма жоқ болмай өзі кетті дүниеден. Сол секілді өз уақыт өтеді ол. Өтіп бәрі ол тәуелсіздіктің уақыты келе жатыр. Тәуелсіздіктің уақыты осы 30 жыл екен деп ойламаңыздар. Бұл 30 жыл өткінші кезеңі. Немесе біз тәуелсіздікті жасап жатырмыз және аузымызды қу шөппен сүртіп жоқ демекші. Әлхамдулилла. Қазақ әлем тарихында 33 жыл мемлекет біз әзір. Мен алғаш ойладым да 17 жылда бір құлақ баған бір ел бір сол секілді бір күні бір құлақ балам екен деп шығып Құдай ау сөйтіп жүріп бұл 33 жылға келді ғой. Сосын ойладым мен бірақ не құламайды екен алхамдулилла. Жақсы мынау өйткені біздің құрметті жақсылар біздің жүрегіміз халық деген ол сенімді халық біз сенімді халық. Осы сенімді ұстаса бәрі жақсы болады. Енді мына жаңағы лайық демеңдер, бұдан кейін лайық деп айтып тұрамын. Лайық болған басасың. Сол лайық басу деген нәрсеге сіздер кіріңіздер. Қазақты бұрын біздің бала кезімізде бүйтіп айтатын. Бір тентектеу баланы айтатын. Бір өзі оң қатат ит деп қояды ғой. Сөйтіп айтатын, тентек кішкене бүйтіп жіберетін балаларды. Бір өзі оң қатат ит деп қоятын. Енді қазір қазақ, бір қазақ жүзге тартылу керек. Бір өзі жүзге. Ол мазмұн ғой. Ол кешегі уақыт ғой. Сондықтан жүзге. Сондықтан осы жерде қанша адам тұрса ол жүз деп.
Сондықтан біз аз екеміз деп ойламаңыздар, алдымен ұйтқы деген нәрсе болады. Ұйтқы, айранды бір ақ қасық ұйтқы ұйтады сон. Сондықтан және серке қанша болушы еді? Қой бір 500 қойда мұқтаса 4-5 қана серке болады ғой. Алшақ мүйіз алшақтап бүйтіп кетіп бара жататын. Оның қасында ешкілер бар болады, ешкілер. О да серкеге тән енді ешкі. Серке жоқ жерде ешкі бас. Ешкімен серкені де жоқ қылған кезде бастау қойлар болады ғой, шынын айтқанда. Олар да жақсы болады ғой. Сол секілді ол жаңағы адам аздығында емес, сана негізінде көсем деген жалғыз болады. Қашан топ шығып алып елді басқарғанын көрдіңіздер. Сондықтан әрбіріңіз мен осы ұлтымның нағыз азаматымын деп өзіңізді тәрбиелеуіңіз керек. Мен осы елдің нағыз ерімін, нағыз азаматымын, мен осы елдің тұтқасымын деп. Е, сонда адамның жаңағы орны белгіленеді, өйткені бізді Алла Тағала адам деген сондай білімді, ақылақты, саналы, парасатты және қуатты мына дүниенің иесі қылып жаратты. Соның ішінде біз отанымыздың иесіміз алхамдулла. Біз ешкіммен де жауап емес. Ешкіммен жауап болуға қажет жоқ. Ел аманда жұрт тыныш болсын. Иә. Бір өлең оқып берейінші. Оқиын ба бір өлең? Қошқарлар да сіз қалай. Жақсы адамдар сөйлесе көре алмайды ғой. Текке тарту деген. Текке тарту. Ғасырмаған мен ғасырға қорландым. Дерт талаған, өрт жалаған орманмын. Аждахалар ғұмыртқасын опырып, жүргігінде тұншықтырған арманмын. Скипте мен, Үйсін де мен, сақта мен, тәңір өзі тәжілеген тақта мен, ен жалғанның егеседі кетпейтін тал қолқасына қатып қалған қақта мен. Мен тарих менің құлымдай, іздеттейді күн түбінен құлындай, күнбегі елім күймелері сыңғырлап, күс табандар кеткен үзіп жұлындай. Содан менің қағанатым қақ болды, тағым күйіріп, тақсіретке тап болды. Көк жүйегім көзім жұмып, көр болып, жасын тағдыр жадауларға жақ болды. Ұстабандар кеу келіп өткенді, бір ауыққа көрсетпеді көптенді. Ар ақиқат көшен басын көтеріп, керенгезін келмес көксіп кеттенді. Көгелімін көкіректі арман көп, бөрі ұлымын бөріліктен танғам жоқ, қайта тұрып келем міне қасқайып, апандарды қақырата қан Ассалаумағалейкум. Алтаныштыңыздары баршаңызды көргеніме қуаныштымын. Бүгін мынау басқосу, танысу, табысып атымыз, көрісіп атымыз, Алла разы болсын. Енді мынау жерімізде, өз жерімізде тұрмыз ғой енді. Бізге келіп анау айтатын мына қазақпыз. Насыбайым болмаса ауырады басымай дейтінші. Ал сол насыбайға тиім салған не алған қазақ. Алла жар болсын. Мына біз ұрпағымыз үшін, елім үшін, халқым үшін, жерім үшін, тілі өлген жұрт, өлі жұрт дейді. Біз ешкімге қиянат жасап атқан жоқпыз, біз ешкімге басып. Біз өз жерімізді, өз елімізді адам сияқты өмір сүргіміз келеді. Базардан келе жатқан адамдармыз, мына ұрпағымыз өсіп келе жатқан. Өскелең ұрпаққа, мына балаларымызға, немерелерімізге, шөжелерімізге осы ата бабамыздың жерін бізге аманаттап қалдырды, біздің азаматтық борышымыз. Өз жерімізде бүгін қорқытқа жүрейік. Бір алладан қорқыңдар, қазаққа Аллам жар болсын. Мынау жігіттерге рахмет, осыны ұйымдастырып жатқан қазақ деп шырылдап жүрген жұдырықтай жүрегі. Серіжан Бұлашағыма бір Аллам жар болсын. Әліме қазаққа бір Алла жар болсын. Осы жердің бәрі, осыдан қайыр жердің бәрі Алланың дегенімен болады.
Adamın degeni olmaydı, Allah'ın degeni olmaydı. İsteriniz de olsun. Aman bulayık, sağ bulayık. Niyetlerin, peyirlerin asıl olsun. Biz elimde büyümüşlük diyoruz. Bize büyümüşlük gerek, elimde büyümüşlük gerek. Kazak degen sonda kalkmış. Adalı kalkmış, Ankara kalkmış. Köp bizim nelerimiz aytabilsek. Bırak köp söz, bok söz deydi. Jaga kuanıştımın başlarınız. Men özüm tanıştırıp öteyim. Menin atım Bakcan. Tegim Şugun. Batıс Қазақстан осы Қаратеудан тумасымын, Қоскөл ауылынан. Қазіргі Алматы қаласында тұрамын, осы Алматы қаласының тұрғынымын, осы Атажұрт партиясының мүшесімін. Өздеріңді көріп танысып атым, білісіп атым. Рахмет, Алла разы болсын. Аман болайық, сау болайық. Амандықта еліміздің болашағы жарқын болсын, ұрпағымыз аман болсын. Бізде басқа тілек жоқ. Бізде тілек. Елімізді халқымыз аман болсын. Амандықта сізді сөйлейік. Құдай бізім жүргенімізді. Құдайым көпсін бесен жер басып жүргенімді, күй шөртіп өлем айтып, тойларда жүргенімді, достармен күні ойнап, мәз мәйрам болғанымызды. Құдай осы күнімізді көпсін бесен. Сарғаным деп жаралады, айдай суларын, күрізің сүн күл бағын, күл бағын. Күл бағын, күл бағын. Күзіңді сүзіп ай, қолда марғын жүзіп ай. Маражаны жүзігай, қысқа қана құмырдан, өзімен қара қызығай. Оригиналын енді басқаларын естейсіздер. Рахмет. Thank you.
Өзің аты жөнін таныстыр. Аптекер Мұлтанислам. Өмірде. Неге келдің бұл жерге? Аталарыңа, апаларыңа күйшек беру үшін деп айтпайсың ба? Танап отырсыңдар енді міне, сондай тамаша. Құлақ көрсін, көзін аш деп мына әмілет ағасына рахмет айтайық мінекей. Таудың басында мына үлкен Атажұрт партиясының үлкен бір. Маған бір қарашы, жақсылап тұр. Мынау Каспий ұстамай тұр. Менің нөмірімді жазып ал, болмаса мен берейін. Барғаннан кейін WhatsApp-қа қосса, танап тауық едім десең, мен саған беремін танауын. Каспий ұстамай тұр ғой. Қанекей, танап отырсыңдар. Құлақ көрсін, көзін аш деген мінекей. 46 томы. Ассалаумағалайкум, алтанаш тұңғылдары, жастары мен қыздары, қырықтан асқан қулары, қырмасақал шалдары, мына қаскелеңнің тауына қош келіпсіздер, Атажұрт партиясының мүшелері. Мен осыдан 1995 жылы Назарбаевқа қарсы шыққанда артымнан бірде бір адам ермеп еді. Жалғыз шал болып едім. Ал енді сол жалғыздың үні шықпас деп сол кездерде үнім шықпап еді. Енді мінекей Атажұрт партиясы пайда болып, сол Атажұрт партиясына қосылғалы мінекей мен қуанып жүрмін. Себебі біздің тобымыз көбейіп келе жатыр. Біз өсіп келе жатырмыз. Біз өркендеп келе жатырмыз. Бізге ілесетін жастар көбейіп келе жатыр. Енді кемпір шалдардың бірін сараны болмаса, көптеген әріп мүшен бұйығып отыр. Сондықтан мен анау 2011 жылы мынандай бір тақырыпта билікке қарсы сөз айтып едім. Мүмкіндік болса соны тыңдай отырыңыздар. Еліме қатер төнгенде аттандаған алашым, аттан деген айғаймен жалғаған елдің арасын, бірлігін қайда алашым, егемендік алса да еңіреп жүрген алашым, опасыз мұна билікке алданып күнде барасың, үміт күтпе биліктен, жемқорлыққа киліккен, оқығаннан опа жоқ, жағынумен күн өткен, шығармайды түнектен, қазағымды жүреткен, билік елді іріккен, ойлан, толған, қазағам, аттан, алталаштың ұлдарай, аттан, алталаштың қыздарай, аттан, қазақтарым қырдағай, аттан, қаладағы ойдаған, аттан, тайдар тақтан, біріңе бірің сүйу боп, билікті тайдыр тағымнан, қазағымды аздырды барынан да жоғынан, тайдыр бәрін тағынан. Жағынсаң да өлесің, табынсаң да өлесің, мақтасаң да өлесің, даттасаң да өлесің, мына билік тұрғанда көресіңді көресің. Егемендік елес боп, есің ауып келесің, көрсіптардың өкілі сорлы қазақ демесің. Қолымызда ұрандап, Исатайдың найзасын, Махамбеттің жебесін, Райымбектің семсерін, Қабанбайдың соқпарын. Ойлан, толған, қазағым, жан өзенге оқ аттың, адайларды сорлаттың, оралманды тоқтаттың, бұл бұйрықты неге айттың, тағымды тартып алар деп, Заманбекті неге аттың, сырымды ашып қойды деп, Алтынбекті неге аттың, тыныш жатқан қазақтың, қояншығын ояттың. Архан келген жан өзен, шетпе деген сорымыз, қанымды сүп қаңылдау, биліктегі сорлымыз, ұшағынан апаттың, неғып өлді сарбазың. 27 өмірді билік қалай жалмадың, боран тұман аяз деп, техникалық ақау деп, халықты неге алдадың, шындыққа жақын бармадың. Жауап бер билік, жауап бер. Аттан, Атажұрттың ұлдарай, аттан, Атажұрттың қыздарай, аттан, қазақтарым қырдағай, аттан, тайдар тақтан. Ел бос отыр көз ұсып, билік отыр көлгірсіп, бермеген ай құдайдың елбасыны жөнді ғып. Халық неге жасқаншақ, елбасы неге мақтаншақ,
болмасын ертең ұрпағын, сен сияқты жарамсақ. Жетер елді Нұрсұлтан, өз жолыңды өзім тап, абыройдан айрылмай, пенсиялып тыныссат. Ерлерімді сұлатпа, желкесінен оғатпа, жаным бағып әрең жүр, қазағымды сұлатпа. Ойлан, толған, Нұрсұлтан, қоян өтсе қамыстан, өлмеді қазақ намыстан, ерлі көші ездігі қазаққа бүгін жабысқан. Қайран батыр бабалар, ұрпағың жұрдай намыстан, намысың алды үзіліп, қаның кетті бұзылып, Қытай, Корей, Орыспен тәніміз кетті бірігіп, қанымыз жатыр сұйылып, туылды бала бұйығып. Қазақ халқы бүгінде қозда тұр ғой еленіп, келімсектер барады жерме ненің кейлігіп. Жүрме үксі қазағым бұл өмірден түңіліп, мәңгі бақи үгіліп. Ойлан толған қазағым, аттан алталаштың ұлдарай, аттан алталаштың қыздарай, аттан қазақтарым қырдағай, аттан тайдыр тақтан. Hop berekeldi. Rahmet rahmet endi. Bitiş bitiş bunu. Kezekti. Mine binaqta küyge berek. Anam. Kezek rahmet. Assalamu alaykum. Qazaqtyň dalasynyň ar gyrynan at terletip kelgen barşa ulut janaşyrlary. Сіздермен дастарқандасып болу бақытына ие болып жатқан менде арма жоқ шығар. Құрметтеріңізге Жаяу Мұсаның әні Ақ сисан салып берейін қабылдаңыздар. Yigit koy, yigit koy, yigit koy, yigit koy,
қалмаса қашқын дейді. Көрелім қашқындықтың өте тозалай. Атыдан жай ау жүріп тек аллам бар. Жігіттер шаман келсе баға болса. Дай жоқпас тағы дайты. Жарайдарман қарай құрметтеріңізге қазақтың соңғы серісі Берікбол деген сер өткен сол кісінің бір әзіл әні бар еді. Ағаш аяқ деген сол әнді салып бірін қабылдаңыздар. Қара жолма дегенім шұбырын дөз болды. Ала жаздай нәр татпай іздегенім қыз болды. Бибай, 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 қыз қайта ойбай, қыз қайта. Қыздарға есің ал, алсаң ал алмасаң қой. Мен дағы өлерде емесең, кәмпитпенін мәмпәзі. Мен берейін жеймесең, шіркінай, шіркінай, шіркінай. Үкілді кәмшет бүркінай, ой бәлай. Ой, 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 бәлай. Ой, бәлай, осылай ба, едің ақауы қыз балай. Рахмет, рахмет, мұны Ата жұрт партиясының бұрындан музыка мен әрлеп келетқан әншіміз осы әмілетқа қайта сөз кезегін берсек, тізгінді өзің қолың ал, қарарай бір-екі желдірмет жібербетші. Сөніңге мерді бір кішкенде жас балапанымыз бар екен. Сосын Мұхаммед Султан деген Әл-Хайдыры Дулати деген ақын бар, сол кісі шығады.
батырлар мекенінде жүрген мынау жау жүрек балапандарымыз да келіп отыр екен. Жау жүрек мың батыр болса, соның ішінде жау жүрек мың бала бар. Қанекі келе ғой, мына күй күте тұра ғой күй. Мен Назым болам, Бақытбектің қызым. Астанадан келіп отырмын осы Алматыға. Құрманғазының күйесі, Балбырауының күйі. Астанада бір той дей беріңіздер енді. Рахмет, мынау алыстан келіп өзінің домбырасы болмағаннан кейін әке шешесін көріп алыңыздар, болмағанда бір шай Астанадан өзің. Мен енді өзім атым Азамат фамилиям, өзім атым Бақытбек. Астанадан келіп отырмыз осы Алатаудың бөктерінде. Бүгін енді ата жұрт партиясының жиналысы болады. Осы жерде бас қосып көк көшуі деген соң кейін көк көшуі осы бас қосып таныс біліс болайық деп келгенбіз. Осы әрбір облыстан келген уәкіл, осы келіп отырған ағайлардың бәріне рахмет. Осындай арқа жарқа болып арқаның әнін тыңдап мына жерде жырын жырлап көңіліміз көтеріліп көлде есіп отырмыз. Жақсы, рахмет. Айтыңыз, айтыңыз. Енді бір мал сойсаңыз қыздың қуанышы деп екі сіздікінде қосылса деп онда келіңіз бері. Оны аяқта бір қойдың еті бір мал енді. Секе, жаза беріңіз. Астанадан бір. Құйма ән ба? Бәрімізде осы отырған туыстар екеміз, туыстар деген әнді айтып берейін. Өйле. Тіршілікте таусылмас жұмыстар ай, жұмыстар міне боламыз тұрмыста жай. Бәйтеректей тамыры терең тартқан, бәрімізде бір бұтақ туыстар ай. Қиялыма қиялдайсың, туысты қияламайсың. Қоштасып аттанырды, күн жасты тиялмайсың. Қарапайым әдетте тұрмыста жай, қайдан болсын жанашыр туыстардай. Қимай барап чарасыз айрылыста, қош есен бол көргенше туыстарай. Қиялыма қиялдайсың,
тоғысты қияламайсам. Құштасып ұттанырды, күлдасты тия алмайсың. Туатындай қуанам шығыстанай, сағындырып келесіз жылғысындай. Қимай барам чарасыз айрылыста, қош есен бол көргенше туыстарай. Қиялыма қиялдайсың, туысты қияламайсың. Құштасып ұттанырды, күл жасты қиялмайсың. Құштасып ұттанырды, күл жасты қиялмайсың. Ой, рахмет. Рахмет, рахмет, мұнау. Жансая Жанет деген кішкене бүлдіршініміз бар екен. Аталарына, апаларына әнәр дағалы отыр. Келі ғой қызым. Папаң бар ма? Келді ма? Сенмен бірге? Мамас. Әкен кемелді ма бірге? Қане? Қолың көтерсін жәкесі, әкесі бар екен. Мамаң сен. Мамаң әне? Мен кәсіпімен әзіп ұстамай тұр. Лақтырам, танап отаған. Чай бере ма? Осы кісілерге? Бір шауын чай бере ма? Бір шауын чай бермей ма? Үйлерінде чай жоқ па? Я. Сүт чай. Сүт чай бере ма? Я. Болды мұна сүт чайын ішейік. Айта ғой. Киік. Биылғы жыл тарихта киік қырған. Талай елдің кеудесін күйік қылған, кесіп алып мүйізін дәрі жасап, терісінен құралай киіп қылған. Әр нәрсені сылтау қылып киік аттық, жемір болды дедік те жала жаптық. Бұдан асқан зор қылмыс болмас сірә, ұрпаққа қарабет боп мүйіз сат. Киік атып мүйізін пұл қылмақ па? Сұлулықтан айырылып тұл қылмақ па? Жердің астын, жер үстін жайпап тастап, ұрпағымды болашақ құл қылмақ па? Жаратқан жоқ. Киікті ату үшін, біздер аттық мүйізін сату үшін. Әлде-әлде үркітіп жатырмыз ба? Көрші елдің аумағына асу үшін. Қалай сонда барлығы қолданы ма? Қазақтың құралайын қорлады ма? Қолында билігі бар қасқалардың. Тоқтат дейтін біреу, болмады ма? Табар сылтау шығатын есік айла. Құралайдың тағы да несі пайда? Мүйізін құлға балап саттық дейік, ал сасыған жарамсыз етті қайда? Бөген қашып барады, бөген қашып. Қызылғанға тұншықты дала сасып. Үріккен кейкесін таңып алып, сардаланың белінен барадас. Кейке тудырған талаяңыз, ұмытпауға тиіс біз қалайда біз. Кейке оқ кезеген, әй мұсылман, обалды болып қалмайын қарайламыз. Қазақтың даласына кейік берген, кейікті кесіменен түйіп берген, кейігін қадыр тұтқан халқымызға береке мен дәулетті үйіп берген. Киік көшіп барады үйірмен, өкпесі өшіп демалып бүйірінен. Киікке кінә артық ойланбастан, жайылымды жұтты деп түйірінен. Билік-билік бола ма қортағымен, дала-дала болады сырттанымен. Жегеннің бәрі атар болсақ егер, жем қорды да атайық ұрпағымен. Рахмет, мінекей. Үлкен иірімі бар. Міне, біз осындай ұрпағымыздың артынан келе жатқанына қуаныштымыз. Мінекей, осындай ұрпақ болса, еліміз күні ертең еңсесін жиятын болады. Міне, әке көрген, шеше көрген томпышер, әке көрген оғыз онар дегендей шешесін
көріп отырмыз, не көріп отырсыздар. Танабау тағылды ары қарай. Басталды, суға таяқ тасталды дегендей басталып кетті неке. Келіңіздер өздеріңіз. Бойында арыстан, сезімді бір жатып өте шыққан сезімді қостар қостар сазалтып ән салады сол әнімен тербетеді даланы ал адамдар күліп бастап өмірі кетерінде жылайда алмай қалады біздің жаққа бауыр басып кеткен бе тамашамен келіп еді көктемде өскен жер қимай кетіп барады туған жерге сыймай кетіп қимай кетіп барады баяғыда Шамшы ағамыз емес, тоқтай тұр. Нұрғиса Тілендиевтің қазақтың алуан ағасы бар. Өнерде ізі қалған, ғасырда бір келетін адамдар ғой. Мен өлгенде жыламаңдар, мен өлгенде құстар әнімен шығарып салыңдар деп. Осылай шығарып салдық ол кісіні. Енді мынау отырыстарыңыз құтты болсын, қазақтар. Қайғыларың жоқ болсын, күнде осындай той болсын. Өзіміз тойға жаралған халықпыз ғой, барымызды тойға шашатын. Аспанымыз ашық болсын, бақытты ғұмыр болсын. Ал өнер келесі мына өлең айтам деген жылы үшшілер болса айта беріңдер. Мұхаммед Сұлтан мына Атажұрт белсендісі өлеңім бар дейді. Сосын Серікбол Мырза. Ассалаумағалейкум, Атажұрттың батыр қыздары. Бүгін сіздермен кездескеніме өте қуаныштымын. Келген қадамдарыңызға Алланың нұры жаусын. Шашу. Ата жұртымыз Мұхаммед Сұлтан. Болған соң
пайғамбардың үмметі біз. Қазақ үшін күрескен ата жұртымыз Маралдыдай Алматының бөктерінде бас қосып бат алу дәстүріміз. Қорғайтын ұлан қайыр даламызды, дұшпанға жұрттырмайтын жағамызды тарландай көк бөрінің үзін басып жағаладық өр тұлғалы ата жұртымызды. Нағыз ата жұрт егеменді ел арысы жауына бөгет болсын деп қамалысы. Ұсындым жырдан сауға өз әлімше болған соң ұлтымыздың жоралғысы. Заманға мойымайтын құбылмалы болсын деп бауырымды елдің нары. Жауынгер қазақтың ұрпағымыз қолдай көр көп батырдың аруағы, қолдай көр көп батырдың аруағы. Бүгінгі Маралды сайдағы ата жұрт мүшелерінің бас қосуын арнаймын. 2024-13 жылдет. Менің атым Мұхаммед Солтанұлы. Атым Мұхаммед. Бастырауым ағалекем тағы да. Менің атым Мұхаммед Солтанұлы, ата жұрт партиясының толыққанды мүшесімін. Сіздерді бүгін кезіккенім өте қуаныштымын. Бүгін енді ақтүйенің қарны жарылған күн болды маған. Ерекше. Түрімен арнап бірнеше шумал және өлең жазып шықтым түнде. Сағат 2:30-да. Рахмет сіздер. Келген қадамыңызға Алланың нұры жаусын. Барлықтарыңызға рахмет. Рахмет, рахмет. Мына өлеңінің сиясы кептіген өлең, бүгін сиясын кептіріп отырмыз, тұсауында кесіп отырмыз. Танау тағып жіберсеңіздер болады. Бүгінгі той танабау тойы болып жатыр ғой. Серке төрлетіңіз бері қарай. Қасқыр. Ассалаумағалейкем жалпы көңізші. Осы келіп жатқан қадамдарыңызға Алланың нұры жаусын, гүл бүссін, береке бірліктен айырмасын. Барлығымызда еліміз, жеріміз, ұрпақтар үшін күресіміз, үлкеніміз бар, кішіміз бар. Осы берекемізден айырмасын. Қашанда көк бөрінің ұрпағы қасқырлығымыз көрсетіп жүрек. Сіздерге қасқыр жайлы бір өлең оқып берейін, қабыл алыңыздар. Біздің таудың қасқырлары азулы, кеудесінде жастап ұйықтайды тауылды. Жортып жүріп жорықта да жан беру, маңдайына мәңгі олардың жазулы. Көрсетпейді ешкімге де көз жасын, жауға ешқашан тастамайды жолдасын. Алтығырдың ар жағынан қандасын, бірге жеуге шақырады олжасын. Балақ емес алқымыңнан тістейді, қаратауды мекендейді түспейді. Қабыланның қанын ішсе шедау, адамдардың жуынсын ішпейді. Олжа керек, олжа керек оған да, жортып жүрер жон төсеп боранға. Олжа керек, олжа керек оған да, жортып жүріп жон төсеп боранға. Сенсесенер аңғысына даланың ешқашанда сенген емес адамға. Үйткен адамдар бірін бір сатады, тасадан досына оқ атады. Ал қасқырлар қасқылуды білмейді, қандас үшін қызылғанға батады. Ұлытаудың мекен етіп бөктерім, көкке қырау бұлдым ау көкбөрім. Көкбөрге тартып туған тектедің, неге бүгін сол мінезің жоқ сенің? Қорғап жүріп жаныңа жат бастырмай, қасқыр мінез жігіттермен дос қылғай. Балағымнан алып мені қорлама, тамағымнан алып отыр қасқырдай. Рахмет, рахмет. Тағы рух бердіңіз. Тағы қасқырды оқыңыз. Жұп болсын. Қасқырлар жұптасып жүреді ғой, жүрумен жүреді. Он шақты қасқырды оқып өтіңіз. Ай туғанда көкке қарап ұлыдым, ұлыдым ау үзілерде жұлыным. Жеткізбейді екі аяқты иттерге төрт аяқты қасқыр менің ғұмырым. Қайтеменді көкке құмар көңілім, күндіз ұйықтап түнде жортар бөрімін. Қаншама ит дұшпан қылдың сен маған, өмірім ай, өмірім ай, өмірім. Күйініш болып шығар іштен күлкімді, ішім күйсе ұлым ау мүмкін бе? Ит адам қайланбайды ешқашан, адам ит қайланады бір күнде. Өлең жаздым өзім үшін құлшынып, өмір сүрдім біреу үшін тіршілік. Менің ескі ит аяғымды қызғанып, ит болып бұрдым маған, қайдан тіршілік, тіршілік. Рахмет бар. Рахмет, рахмет сізге. Қасқырдай мінезіңізбен тартып жеп жүре беріңіз. Сосыңыз беріп, қанек иттеріне және де Өскеменнің тумасымын Аян деген бауырымыз. Сосын сіз, қана Аян, келіңіз. Мен Абай облысынан, Семей қаласынан. Ассалаумағалейкум. Қазақ елінен менің жаным сәлем. Бүгінгі қуаныштарыңа ортақпын.
Бүгінгі керемет бас қосып орды. Бүгін қатты риза болдым. Барлығымыз жетіскеннен, байлықтан кедейлікті деген жоқ ұлтпақ үшін келдік. Алла тағала бар ойымызды, арманымызды қасырсын деп тілеймін. Менің атым Бірлік. Жаңа осы ортада біздің бастығымыз, ата жұрттың басшысы Бекзат жақсы айтып кетті. Соның бір ауыз сөзін жалғастыра кетейін деген. Біздің еліміз қазақтың жері, отанда қазақтыкі, жерде қазақтыкі. Бірақ біз өз үлесімізді ала алмай отырмыз. Соның ең төресі қазақ тілі. Заң бойынша айтты ол кісі. Қазақ тілі заң бойынша қазақ тілі керек, ресми тіл қазақ тілі керек. Сөз жоқ, соны қолдаймын. Сол жолда күресеміз деп ойлаймыз барлығымыз. Егер де соған 130 жыл асымызды ішіп, ите аяғына теппейтін ойлаймын. Егер де орыс тілін алды десе, әр ұлттың өзінің мемлекеті бар. Қазір заман жақсы, өз еліне бар өмір сүруіне болады. Ал енді өзімнің осы сіздерге сонша жерден келгенін қалдықтың қалғаны бір ауыз әнді айтып берейін. Ассалаум ағалайкүм ағаларым, жаны жайсаң мейірлі аналарым. Бұл жерде бас қосқан қазақ елі, кетпес екен жақсылар қасымыздан. Айналайын бас қосқан ата жұртым, кетпес екен жақсылар қасымыздан. Ойлап тұрсам дүния ескен желдей, жүрген жер жақсының ғұрыл елдей. Мүнгін ойнап жаман мен сәңгілсеңдеу, болмайды екен жақсының бір күнінде. Мүнгін ойнап жаман мен сәңгілсеңдеу, болмайды екен жақсының бір күнінде. Рахмет сіздерге. Рахмет сізге. Аян Мырза қайда? Шақырып отырмыз. Домбыра мен қайсысымен? Армысыздар, қайырлы күн. Ата салаш, керегесі ағаш, ардақты ата жұрттың ағалары, әпкелері, жігіттері мен қыздары. Сәлем сөздің анасы деген амында сондыр өлеңінің барлығын осы домбырадағы шынақтың күйі мен өлеңінің үнімен жеткізген қабыл алыңыздар. Жетті айқай ақау ақырында, бағанадан қышып ет тақымында. Сөз түйінін тобықтай қойсын ғой деп, қойса екен деп кезекті соңда берді ақын ұлға. Шабамын десеңіздер давай давай, киіз үйге көз талды қарай қарай. Біз сырт жақта тумандатып отырғанда вип қонақтар іштеме қалай қалай. Өлең айта тұрайық ас піскенше, қазан қайнап ішіне тас түскенше. Ақыннан әсте өлең таусылғанда, шаршамаймыз көзінде жас түскенше. Мілі жиын бар деп бүгін қандай, бұл жаққа келдің бе жұрт бірін қалмай. Сәтімен
сұлу сөзді сабақтайын сүйектен сұр жебені суырғандай. Алатау дейтін шіркін тұғырғандай, шіркін мұнда сүретін ғұмырғандай. Бір рет қонақ болғаны ынтымақ пен бірліктің не екенін ұғынғандай. Ассалаумағалейкүм сәлем бердім, ағайын ұлың менен қызынғандай. Арма деп басымды деп сәлем бердім, Алла деп жайнамазға жығылғандай. Айқай ақау! Алғысын алайын деп тәмәм елдің, жиылған бұл халықты жаңа көрдім. Өскеменнен келген біз қонақпыз ғой. Батыр дейді балалар болар елдің, ата жұртым аман сау жатырмысың. Сендер барда мен жеткіген қарагермін, бұл төнген Алатаудың баурайына Алтайдан дұғай сәлем ала келдім. Айқай ақау! Қалай дүбірлетейін мұндағы елді, бұл аян ата жұртты жылда көрді. Әр жылы бір сайда бір бас қосамыз, шақырыпты деп жан жақтағы құмда келді. Алталаш басын қосып жатыр бүгін, Бегзат ағам жиған соң шында белді. Құлгерім ағамның, құлгерім Елебес ағамның өз отыр ғой, елемейтін ата жұртты кім бар енді. Айқай ақау! Ата жұртта ұзақ жүру сертім болсын, ұлтым үшін күресі дертім болсын. Еркінбек ағам тізгінді алған кезде, бүгінгі отырысымыз еркін болсын. Отырған соң Тасбұлақ жағасында, бұл ағайын қасқабақ қарасында, дауласпай бірлігіміз бекем болсын. Жүрген соң мынау елдің арасында, ата жұрт партиясы жасай берсін. Қалмасын дұшпандардың табасында, әсілі бұл Қазақстанда қазір күні, ата жұрттан басқа артық табасың. Байқай ақау! Сауығы үзілмеген сауырында, өр рухты тектілік бар тауылында. Тектілік пен тентекті қатар жүрер, тау қопарар екпін бар арынымда. Алталашты ардақтап жырламасам, алтайсыз шалдығамын әу ауруға. Алатауға қош келіп жатырмыз ғой. Әр тасының бетінде тарих бар, арқасының көрсетпес жауырында. Күллі қазақ осында бас қосады, болады хан тәңірге бағынуға. Қонақ болып келсең де жау болсаң да, сыйлабалар ел жатыр қауымында. Ата жұрттың ордасы бұл Алматы, жағымпаздар жоламас жағынуға. Кілең алтын аға әпкелер осында жүр, дайым болып керек кезде табылуға. Алатау алтындардың ордасы ғой, тасынан алтыны көп бауырында. Айқай ақау! Ортамыз өнерменен жанды десін,
қыздарым. Айтсыншы дәмді несін, домбыралып соңынан шыққаннан соң. Босатсын өлең жұрттың жан жүйесін, осы мен арнауымды тәмәм қылып, тыңдайын құл керім ағамның әңгімесін. Ай-хай, ай-хай. Рахмет, рахмет, аяр.